Assalamu alaikum, kurmetti jamaat. Bugün barşanızga məlim, barşanızga tanımal Qabılbek Әліпбайұлы ұстазымызбен тікелей эфирде сұхбат болмақ. Сұхбаттың тақырыбы біз мән бермей жүрген, қазіргі таңдағы біз мән бермей жүрген сүннеттер жайында болмақ. Осы жерге өздеріңіздің сұрақтарыңызды да қоя отырсаңыздар болады. Біз мүмкіндігі болған сәтте бірден сол сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Ол мүмкін болмаған жағдайда сол сұрақтарыңызға жекеге жауап беретін боламыз дайректке. Одан кейін бұл Фәтуа Алматы парақшасы жаңадан ашылған парақша. Бұл парақшада арнайы мамандар бекітілген. Сіздер ойларыңыздағы, көкейлеріңіздегі сұрақтарыңызды осы парақшаның жекеге дайректке сұрақтарыңызды жаза отырып, оған әп сәтте 15-20 минуттың аралығында жауап ала аласыздар. Және бұл парақшаны өздеріңіздің достарыңызбен бөлісе отырсаңыздар, нұр үстіне нұр болады. Себебі жақсылыққа шақыру жолында әрбіріміз қызмет етуге міндетті екенімізді, мұсылмандық міндетіміз екендігін баршамыз ескергеніміз жөн болады. Менің есімім Ержан Базарбекұлы, Алматы орталық мешітінің бірінші найып имамы болам. Біз қазір Қабылбек ұстазды күтіп отырмыз. Тікелей эфирге қазір қосылу керек. Сұрақтарыңыз болса, қазірден осы жерге комментарияға немесе осы жерге жазып қоя берсеңіздер болады. Тағы да ескерте кетемін, бұл Фәтуа Алматы парақшасы жаңадан қосылған, жаңадан желіге қосылған парақша болып саналады. Бұл парақшаға өздеріңіз немесе өзіңіздің достарыңызды шақырып қоссаңыздар болады. Себебі міне, ассаламу алейкум, құрметті Қабылбек ұстаз, бүгінгі сұхбатымызға қош келдіңіз. Уалейкум ассалам рахматулла баракат. Қош келдіңіз, бауырым. Бүгінгі уағызымыздың, бүгінгі сізбен өткізетін сұхбатымыздың тақырыбы: қазіргі таңда біз ұмыт қалдырған, қазіргі таңда біз елемей жүрген, мән бермей жүрген сүннеттер жайында болмақ. Осы тақырыпта сізге белгілі бір сұрақтарды қойып, иншалла мына тыңдарманға, жамағатқа осы жайында кеңінен мәлімет берсеңіз. Себебі жамағат және жастар өзіңіздің уағызыңызға құлақ түріп, мән беріп, қазіргі таңда өз бойын сізге қарап түзеп жатқан жайы бар. Осы нәрсені ескере отырып, бүгінгі сұхбатқа өзіңізді құрметтеп шақырып отырмыз. Тағы да қош келдіңіз дегім келеді. Бірден бірінші сұрағымызға өтсек, біздің осы сүннет деген кезде біз не түсінеміз? Және осы сүннет амалдарын барлығымыз білгенімізше амал жасап жүрміз. Осы сүннеттің негізі маңыздылығы қаншалықты? Осы нәрсені бізге жеткізсеңіз иншалла. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Уассалату уассаламу аля сайдина Мухаммад Мустафа. Рабби шрахли садри ва йассирли амри ва хлул уқдата мин лисани йафқаху қаули. Аллахумма ла илма лана илля ма 'алламтана иннака антал алимул хаким. Ümmüm abad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ержан бауырым және құрметті көрермендер қауымы, Аллах субхана ва тағала мына бүгінгі осы кездесуімізді берекелі қайырлы етсін. Ержан бауырым, дауысым қалай естіліп жатыр? Жақсы естіліп тұр ма? Сіздің дауысыңыз жақсы естіліп жатыр. Жақсы. Енді сүннет деген сөздің мағынасына келетін болсақ, бұл жол деген сөз. Хадисте келеді. Расул Аллаһ айтады, кімде кім бір
жақсы сүннет қалдырған болса, және ол сүннет кейін адамдар қайтпайтын болса, соны жасап кеткен адамға амал дәптеріне сауап қосылып кетеді. Және кім жаман сүннет жасап кетсе, жол жасап кетсе, және оны кім қайтпайтын болса, оған амалына сауаптар жазылып деген. Ғұламалар айтқан, бұл сүннет деген бұл жол дейді. Пайғамбар алейхиссалам қалып кеткен болғын Ахусна ва жамаат деп айтылады, яғни бүткіл үмбет бір болып, сол Расулланың салып кеткен жолымен жүрген жолды Ахусна ва жамаат деп айтылады. Енді сүннет жаңа айтқандай бұл жол екен. Пайғамбар алейхиссалам айтты, мен сіздерге екі нәрсені қалдырып бара жатырмын. Біреуі Құран, екіншісі мен сүннетім. Осы екеуімен жүреді екенсіздер, адаспайсыздар. Мен сіздерді хауыздың алдында, яғни Каусар бұлағының алдында тұрсам деп айтты. Аллах субханаху ва тааля рахмат алып баратын жол осы Құран мен пайғамбарымыздың үстінде жол екен. Енді мына бізді жоқтан барып жаратқан Аллах субханаху ва тааля жақсы көреміз. Алла тағаланың рахматына бөленгіміз келеді. Алла субханаху ва тааланың айтқан жасағымыз келеді. Сол жайында Құран Кәрімде алып айтады, пайғамбар айтады, "Құл" дейді. "Құл ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни йухбибкумуллах" Пайғамбарымыз айтады, оларға айт, кімге айт, яғни үмметке айт деп айтады. Ин кунтум тухиббуналлаха. Егер олар Алланы жақсы көретін болса, фаттабиуни. Онда маған ілес деп айт дейді оларға. Пайғамбардың сүннетіне ілесу, бұл Алланың айтқан сөзі еді. Пайғамбардың жолына ілессек не болады? Фаюхбикумуллах. Сол пайғамбарға ілескен қауымды Алла жақсы көретіндігін айтты. Баяқфиллакум зунуба, олардың күнәларын кешіретінін айтты. Валлаху ғафур рахим. Ол кешірімді, ол мейірімді деді. Бұл Алланың сөзі. Міне пайғамбар алейхиссаламды Алла жақсы көреді. Пайғамбар алейхиссаламға ілескендерді Алла жақсы көреді. Демек, ол өте үлкен бақыт жолы. Енді мына өмірде жалпы осы қысқа ғұмырымызда адамдар әртүрлі сала-саламен өзінің балалық шағынан бастап жақсы көрген мамандығының бойынша дамытуы мүмкін. Мысалы біреу спорт саласына түсуі мүмкін. Біреу бизнес саласын жалғастыруы мүмкін өмір бойы да. Пайғамбар алейхиссаламның салып кеткен жолы бүткіл жолға өнеге болып жол салады. Бизнес саласындағы адамдардан бастайтын болса, оларды сол жасап жатқан жұмыстары берекелі, хайырлы болады қашан? Егер пайғамбардың жолымен жүріп, сол бизнесін жасай алса. Яғни Расулалласының сүннетімен жүріп, сауда саттығын жасайтын болса, Алла оған береке береді. Баракаллах. Немесе спорт саласындағы бір адам денін шынықтырып, денсаулығын күтіп, сондай үлкен шыңға шыққысы келсе, ол пайғамбардың салып кеткен жолымен дене шынықтыру керек. Яғни кез келген отбасыдағы тәрбие, балаларға тәрбие болуы мүмкін, жұмыс қоғамдағы мекемеде болуы мүмкін. Яғни түрлі саладағы барша адамдарға әркім өзінің жолын айтады. Сұрасаңыз, мамандығын сұрағаныңыз сол жолы сол түскен. Сол жол пайғамбар алейхиссаламның салып кеткен сүннет жолымен тұтастырып, онымен байланыстырып жүрсе, ол жол берекелі болады, ол бақытқа тез жетеді екі өмірде де. Соны ғұламалар сүннет жолға ілесу деп соны айтамыз деген. Яғни кейбір адамдар айтқандай сүннет жолымен тақия киіп алып, сақал қойып алып, кәсібін ұстап алып мешітте отыру емес. Сүннет жол деген өмірдің ұстаным қағидасын айтқан. Әр адам баласы өмірде өзінің ұстанған жолдары сала-салаға бөлінеді мамандықтар бойынша. Сол саласын Расулалла сәлемнің салып кеткен жолымен ұштастырса, байланыстырса, ол адам сүннет жолымен келе жатыр деп айтамыз деген. Демек, қазіргі жастардың тілімен айтқан кезде, мысалы, мен байқап жатамын, Қайрат Нұртасты жақсы көріп, соны тыңдайтын адам, соған ұқсап, шаш қойып, сол секілді әчкі тағып, сол секілді жаңағыдай киіне бастайды. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жақсы көрген адам, әрбір амалында пайғамбардың сүннетіне ере отырып, сол пайғамбардың іс-әрекетіне сәйкестендіре отырып, амал жасайды дегіңіз келіп тұр ғой.
түсінікті. Енді ерекше мына үшінші қосқа кететін болсақ, жаңа айтып отырсыз ғой, Қайрат Мұртасқа жастар еліктейді. Неге? Өйткені жастар оны көрді. Сол секілді Пайғамбар алейхиссаламның сүннетін оның ата-анасы үйінде көрсететін болса, яғни өмір ұстанымда соны ғибрат қылып көрсететін болса, жастар Пайғамбарға еліктейді. Қайрат Мұртаста емес. Иә. Яғни сол сүннет жолды, ұлағатты жолды үлкендер көрсете алмағандықтан жастар кім не көрсетті соған еліктеп кетті. Соған еліктеп кетті. Әрине ол жастардың кінәсі емес. Бұл жерде үлкендердің кінәміз деп есептелінеді. Өйткені қазақта сөз бар екен. Яғни көргенді жігіт, көргенді қыз деген сөз бар екен. Оны көрсету керек екен. Көргенде барып, ол соны қайталайды екен. Иә. Демек, бұл сүннетті көрсете білу керек екенбіз. Біз өз тарапымыздан үлкендер болып, ата-ана болып, балаларымызға немесе жастарға сол сүннетті өз үлгімізбен көрсетуіміз керек екен. Енді мен осы тұста сүннетті біз жасап жүрміз. Мен мысалы, тақия киемін, жаңағыдай дәретпен жүруге тырысамын. Мисвак қолдануға тырысамын, бірақ мен ойланып қарасам, бұл сүннеттердің ешбірі менен басқа ешкімге пайдасы тиіп жатқан жоқ. Тек қана менің өз қара басыма пайдасын тигізіп жатыр да. Енді осы тұста біз өзгелерге пайдасы тиетіндей бір сүннеттерді қолға алу секілді, немесе осы жайында бір баяндап бере аласыз ба? Осындай бір өзгелерге қатысы бар, өзгелерге пайдасы тиетін амалдарды көбірек жасаған дұрыс па, әлде өз қара басымызға жасап жүре берген дұрыс деп ойлайсыз ба осы тұста? Енді мынау сұрағыңызға байланысты айттыңыз ғой, мысалы тақия киіп ойлап отырсыз, сіз өзінің қара басыма тиіп деп жатырсыз ғой. Бірақ бұл сүннет бас киім болғандықтан сол сүннет киімді киіп алғаннан кейін қоғамда сол жастардың сұранысы бойынша солардың заман талабына сай технологияны меңгеріп солардың ортасы дейміз ғой, сол ортасымен байланысқан кезде олар да осы тақияны киетін болады. Әңгіме осы жерде, осы нүктеге екі жақтан келе алмай отырмыз. Ал басқа жаңа сіз айтқан азаматтар, олар сол жастардың сұранысы бойынша сондай заманның несін пайдаланды, олар жастардың сондай желідегі ақпарат көздерінің сондай жарнамаларын шығарып бастады. Сөйтіп жастар олардың киген киімдерін кие бастады, олардың шаштарын өсірген үлгісін қоя бастады. Адам сол себепті жастар адамның бірінші сол олардың ойындағы нәрсені істеген кезде бар, оған еліктеу басталады екен. Демек, мынау Алла Тағала Құран Кәрімде айтты ғой, кунтум хайра умматин ухриджат линнас, адамдардың құзырына шыққан ең қайырлы үммет едіңдер. Демек, мұсылмандар бүкіл салада бірінші кезекте басқаларға қарағанда озат болып, сонымен қатар пайғамбардың сүннеті немесе тақия сол секілді мұсылмандық қасиеттерді ұстана бастаса, адамдар соған еліктейді дегіңіз келіп тұр ғой, бұл жерде мағынасы. Енді анау дағыстандық кімді, Хабибті, енді ол олым төбелесін мен айтқым келіп тұрған жоқ, бірақ ол қазір UFC деген қазір заманауи сол жастардың несіне айналып кетті ғой. Сол тасу алаңына барып жеңген кезде өзі анау жүн жүн қалпақтарын киіп шықты ғой. Сөйтті де жастар басқа қарамастан сол Хабиб Мырза киімін кие бастады жастар. Яғни соған еліктей бастады. Ол сондай нәрсе ол. Ол үшін бұл сүннет деген сөз қияметке дейін бұл ешқандай моданан қалмайды. Сол жастармен байланыс болмаса, олардың сұраныс бойынша біз кіре алмасақ, ол діннің айыбы емес, ол біздің айыбымыз болады. Басқа бағытта сүннетті білетін адамдар олармен ұштаса алмастан басқа бағытта жүретін болса, онда ешқашан бір біріне еліктеу болмайды бұл жерде. Олардың көзқарасы бойынша олар ойлайды, ал сүннет деген бір сондай бір баяғыда бір ежелгі бір енді сондай заманда болған бір амалдар екен ғой енді.
жарайды ол тек қана сондай бір санау алған адамдар нәпсісін тыйған адамдар ғана орындайтын шығар мен ондай жасай алмаймын мен ол өте қиын ауыр жол екен ғой деп ойлайды қай жер екенін айтпай ақ қояйын бір өмірде жаңағы жұмыс бабымен сол бір өмірде болған кезде уақытысында сол жерге барып жаңағы ақырындап жастармен танысып футбол алаңына баратынмын иә сол жердегі жастардың айтқан сөзін айтайын мен сізге имамдарда доп тебесіздер ма футбол ойнайсыздар ма деп айтқан маған мен айттым имамдар адам емес па жастар ақырындап допқа барып бірақ доп теуіп жүріп ақырындап сол исламның сүннет әдебін ақырындап айтатынбыз барынша сөйтіп оларды тартып сол жігіттердің бәрі әдепті жігітке айналды кейін кейін жігіттер айтады доптан қалмаңызшы сіз допқа келген күні ешкім боғауыз сөз айтпайды ешкім бір бірін боқтамайды ашуланбайды бәрі сабырлы ойнайды деп білетін да балдар аллаға шүкір ақырындап жаңағыдай сүннет жолында жүрген адамдар еліктей бастады өйткені олар түсінді жаңағы жастар демек сүннет деген жалпы әр заманда да оның ілесуге болатын жол екен ғой деп олар сондаймен ақырындап сезіне бастады мен сол түсінгенім демек сол сүннетті түсінген адамдар жастарды жаңағыдай оларды жастар демейсіздер олардың сұранысы бойынша олардың ішіне кіру керек екен кіру арқылы оларға көрсету арқылы сол кезде сүннетті олар түсіне бастайды екен да демек тақияны тек костюммен көйлекпен емес спортивкамен де киіңіздер дейсіз ғой бұл өте жақсы пікір екен енді мына жаңадан қосылып жатқан көрермендерге бір ескертіп кетейін бүгінгі қабылбек ұстазымызбен болып жатқан сұхбаттың тақырыбы қазір біз мән бермей қалып жүрген сүннеттер жайында болып жатыр енді ұстаз жаңа айтып жатсыз бұл сүннетті енгізу қоғам арасына енгізу бұл өте маңызды бірақ та енгізуде біздің еңбегіміз яғни үлкендердің ата ананың еңбегі үлкен деп жатсыз енді бұл сахабалар жалпы уассабиқуна сабиқун улайкал мухаррабун деп алла тағала құран кәрімде сахабалардың мысалы озат болғандарын мақтады енді сахабалар жаңағыдай табиғиндардың айтуына қарағанда сахабалардың түрін көргенде бір жынды деп ойлап қалар едіңіз олар дейді қолындағы мал мүлкін бір мұқта мен мұқтажбын десе бүкілін бере салатын дейді яғни қазір енді ондай аз ғой ондай сүннетке енді бұл сахабалар бұншалықты сүннетке қатты еруіне не себеп бұларды қалай мысалы қалайша бұлар пайғамбарымыздың сүннетіне ерді бір мысал күйінде жеткізіп бересіз бе енді бауырым ол сахабалар осы үмбеттің ішіндегі ең бақытты адамдар өйткені олар уахиді қабылдап тұрған пайғамбарды көзімен күніге көреді олар яғни ол пайғамбар алейхисаламды күнделікті көздерінің алдында пайғамбарды көріп жүрді олар расулалла алла рахметіне кеткен кезде сахабалар бейінде тұра алмай қалды яғни өлерге мына оларға мына өмір тар болып қалды ң өзі абубәкір сыдыққа келіп ей момындардың патшасы мені жіберіңіз мен қалған өмірімді басқа өңірде өткізейін деп айтқан не үшін дегенде мына медина қаласындағы әрбір көрініп тұрған тал тастың баршасы мені пайғамбарды есіме сала береді деген көрдіңіз ба енді ол сахабалар әрине расулалламды көзімен көріп күнделікті жанында жүргендіктен оларға әрине орындау ол істеу ол айтпаса да белгілі нәрсе а енді қазір біздің заманымызға келетін болсақ біз пайғамбарды көріп тұрған жоқпыз ғой иә бізге кітап нұсқасында ғана не істейміз айтылған таляқи мен таляқи деген ұстаз шәкіртке шәкірт шәкіртке сол таляқи жолмен ғана сүннет жолы келді бізге бірақ енді мына тәуелсіздік алғанымызға міне 30 жылға таяп қалдық қой құдай қаласа иә бірақ біз жалпы қазақ даласында сол сүннет жолын ұстанып келе жатқан халыққа 30 жыл 12 ғасырдан бері мұсылман халықпыз аллаға шүкір оны жаңа айтып жатсыз ұмытылған сүннеттер деп негізінде ол қазір тарих беттерін жалпы қазақтың мынау
көз ашып көкірегі ояған сол қазақты оятқысы келген ағаларымыздың тарихтарын жалпы жерлерін қарайтын болсақ, баршасы осы пайғамбарымыздың сүннет жолын зерттеп кеткен. Кеше ме 70 жыл кеңес дәуірінде осындай саясатпен дінді алыстату мақсаты сол еді. Қарапайым мысал айтатын болсам, қазір таңда ұмытылып бара жатқан сүннеттің бірі жаңағыдай қонаққа шақырады. Барамыз қонаққа мысалы, да? Біреудің шаңырағында боламыз, қуанышын бөлісейік деп барамыз. Айтқым келген жері сол жерде қол нұсқап тіке жүре берсеңіз алдыңызда қол жуатын жер бар. Жанында сүрбірелі қойғанды қол сілтеп тұрады. Ал бірақ сүннет бойынша ата бабаларымыз осы сүннетті бізге кіргізген еді. Яғни жас балалардың бойына сүрбірелі қойып қолына құманды беріп иіліп тұрып бата алыңдар. Бұл сүннет амал еді. Асаласырымыз сүннет амал еді. Адамдардың келген қонақтарға қызмет көрсетіп мән асаласымыз ғой. Кім Аллаға және қиямет күнде иман келтірген болса файукрин бой пагу. Қонағына жасап қарасы деген асаласырым. Яғни қонақтың қызметін жасау ол Аллаға және қиямет күнде иман келтірген бір белгісі еді. Осы сүннет біздің қазақ жалпы тарихымызға өте жақсы кірген еді. Қонақтардың алдына қол сүйіп, тамақтың алдында, кейін тамақтан кейін айналдыра отырып үлкен қария кісілерден бастайды. Сол қариялардан бастаудың өзі екінші сүннет өшеді. Мысалы сол үлкенді сыйламағандар, ішіне ізет демегенді бізден емес деп айтқан. Және бір сүннетін айтқан асасында бір қауым келіп, ішінде үлкен қариялары бола тұра бір жас жігіт келген кезде пайғамбарға тоқтап тастаған оны. Араларында үлкен кісі бар екен, сол адам сөйлейсің, отырыңыз деген асасында. Міне осы қазаққа осы сүннет болып кірген еді. Бізде қазақта сөйтіп айтады. Үлкен тұрып кіші сөйлегеннен түгіл деген. Яғни ол жақсылық емес деген сөз. Яғни үлкен бола тұрып кіші сөйлеуін ол жақсылыққа жорамалдамайды. Міне саған қолға су құю ол сүннет еді. Және оны үлкен адамнан бастап құю екінші сүннет еді. Енді сол анау оған қызмет көрсеткен екен ол адам не айтады? Батасын береді. Иә. Ой, айналайын бақыт бол. Өс, өн, берекет тап өміріңнен. Ой, айналайын алдыңа қойған мақсатыңа жет деп үлкен кісі батасын береді. Ал келген қонақтың батасы қабыл болады. Келген қонақтың батасы қабыл болады. Әрине. Әрине. Демек, ұстаз, бұл жерде мен қазір бір нәрсе түйіп жатырмын да, қазір бізде сүннет ұмыт болып жатыр, ұмыт болып жатыр деп жатырмыз ғой. Сіздің сөзіңізден тағы екінші жағын түйіп жатырмын. Дәстүр ұмыт болып жатыр, дәстүр ұмыт болып жатыр деген сөзді де айтуға тура келеді екен да. Себебі дін мен дәстүр, қазақтың діні мен дәстүрі бір-бірімен ұштасып кеткен дегіңіз келіп тұр бұл жерде. Яғни бұл сөзіңізден осы нәрсені түсініп жатырмын. Сонда дәстүріміз ұмытылған сайын? Уақытында өткен жыл осы екі жыл алдын мынау ол кезде Астана еді, Нұр Сұлтан қаласы. Иә, Нұр Сұлтан. Кейін болды қонақтармен жиынның ішінде бір араб ұстаз болды. Араб. Кейін жаңағы ас мәзір бәрі біткеннен кейін жаңағы араб ұстаз сол үйдің иесінен пышақ сұрады. Пышақ. Иә. Ана жемісті өзім торап жегім келеді деп пышақ сұрады. Бірақ үйдің иесі біз торап берейік деген жоқ, мен өзім торап жегенді ұнатамын деп араб пышақ сұрады. Сол кезде жаңағы үйдің иесі пышақты сабымен былай аударып берді, сабымен берді. Ана араб соны пышақты алып тұрып, мынандай сүннетті қайдан білесіз деген айтады. Машалла. Ана үйдің иесі айтады, мен бұндай сүннетті білмеймін дейді. Біз қазақтар осылай қанымызда бар. Ата бабаларыңызға рахмет дейді. Пайғамбар алейхиссаламның сүннетін сіздерге дәстүр қылып енгізіп жіберген екен ғой деп айтты да ол кісі. Машалла. Ана жігіт ол сүннет деген біліп тұрған жоқ. Ал ол жайында хадис бар. Расулалла айтқан адамға қабыр кеземеңдер деген хадис бар. Иә. Қабыр кеземе ол. Соны ата бабаларымыз сол пышақтың өзін қару ғой енді. Соны сабымен ауыстырып беру сүннет жол екендігін бізге оны дәстүр болып жеткізді ғой.
Оның арғы жақтары ол қайдан келді десе, ол пайғамбарымыздың сүннеті амалы екен. Пайғамбар. Иә, бір рет мен мына хадисті оқыған кезде мен таң қалдым да. İhtarimul khubza fa innahu ni'matun min ni'amis sama. Мен енді нанды құрметтеңдер, нан өткені аспаннан түскен нығметтердің бірі дейді да. Яғни бізде қазақта нанды қатты құрметтейміз. Кейбір басқа бір дәстүрлерді көрген кезде нанды құрметтемей жатады. Яғни бұл нәрсенің өзі қазақ халқының ішінде сүннеттен қалып дәстүр болып қалғанын мен өз көзіммен көрген едім да. Яғни бұл қазір ұстаз, біз сүннеттің маңыздылығын түсініп жатырмыз. Яғни мына жерде көпшілік жастар бізді қазір тыңдап отырған. Осы жастарға сүннетте жас өрендерге қатысты бір айтылған хадистер бар ма? Яғни бұл хадистің өзі пайғамбардың сүннеті ғой енді. Пайғамбардың сөзінің өзі біздің сүннет. Яғни бізге сондай қайтадан өзімізді жандандыру үшін, яғни жаңа айтып жатырмыз, барлығы ұмыт болып жатыр. Сол нәрсені бір тірілту үшін бір бірінші мына жастардан бастасақ, себебі жастар біздің болашағымыз ғой. Осы жастарға қатысты пайғамбарымыз қандай бір хадистер айтқан, немесе бір жастық шақ жайында ма, күш құдірет, адамның өзінің күш қуатын пайдалану жайында бір хадистер болса? Ер пайғамбарымыздың бұл жайында айтқан хадистері бар, сол біреуін келтірейін. Расалы пайғамбар алейхиссалам айтады: "Иқтаним хамса қабла хамса" деген. Бес нәрсе келуден алдын бес нәрсенің қадірін біліңдер деген. Бес нәрсе келуден алдын бес нәрсенің қадірін біліңдер. Соның біріншісі шабаб қабла харамух дейді. Мына жас шақтың қадірін біліңдер, қартайған шақты келген жерде айтқан мысалы. Жасым ескертіп жатыр. Ол сенде ол тұра бермейді. Сен жас болып жүре бермейсің. Анау қарияларды көр, олардың бір уақытта сабырлы болады, жас еді. Сол жасқа жеткенше сен иқтаним деп айт. Оның қадірін біл, қазіргі жастық шағың ғой. Жастық шақ қалай қадірін біл? Алланың бұйырғанын орындау, Алланың қайтарғанынан. Алла неге бұйырды? Білімді болуға бұйырды. Таза жүруге бұйырды. Арақ ішпеуге бұйырды. Ұрлық жасамауға бұйырды. Енді осыдан кете берді. Алланың тыйым салынғандарынан тыйылды. Ол жастық шақтың қадірін біл деген солар айтқан. Яғни жастық шақтың қадірін біл деп жатырмыз. Енді бұл тұста мысалы қазір жастарымыз көбіне TikTok немесе Instagram сол секілді әлеуметтік желілермен айналысып кетті. Мысалы әлеуметтік желіде жақсысы да бар, оның ішінде жақсы мәліметтер де бар, жаман мәліметтер де бар. Яғни осы тұста жас өрендер осы Instagram-ның жақсысын пайдаланғаны жөн ба, әлде бәлкім бізде әдебиеттерімізде ақын жазушыларымыз өзіміздің зиялы қауым өкілдерінің жазып кеткен жақсы әдебиеттері бар мысалы. Қайсысын таңдаған жөн дер едіңіз өзіңіз? Енді Ержан бауыр, мына нәрсе ғой. Қазіргі таңда шыны керек, көп мына ғалымдарында шылдап жатқан кітап оқымайды, жастар кітап оқымайды. Өткен неге кітап оқымайды? Өткені ол кітаптан да қызық, қазір мынандай технология дамып кетті. Смартфондар. Ол кітаптан миын шырытып оқығаннан гөрі ол 5-6 минутта бірдеңені көре салған оларға жетпейді. Нәпсіге оңайды ол нәрсе. Көрдіңіз бе? Сол жаңа айтқан сол басында. Жастар неге басқа жерге еліктінді, олардың замана трансына байланысты арада байланыс болса егер. Яғни жаңа кітапты оқиды жастар, оны осы смартфондағы вариантпен жасап бере алса. Иә. Роликтермен шығарып берсе мысалға да, немесе Абай атамыздың қара сөздерін соны қазір заманауи бір болып жатқан оқиғамен ұштастырып бір ролик жасап берсе. Иә. Кейін соңында Абай атамыздың осындай 16-шы қара сөз деп қой болып бітті. Яғни ол түсінді. Абай атамыз қара сөзді не айтқанын ол түсінді. Иә. Әйелі қазір барып алып, Абай атамыздың қара сөздері бар. Сен барып оқы, дейсің, мә дейді да, бөлмесің ғой, смартфон қарайды ғой.
Не бір әлемді көріп отыр, осы смартфон арқылы Қазақстан былай тұрсын әлемді көріп отыр. Сол дамыған әлемдегі жаңағы жастардың сұранысын сол сүннетпен ұштастырып, әр өз саласы бойынша әрине. Мысалы тарихшылар сол тарихты да заманауи тілмен жеңіл қылып түсіндіре алса, оны не бір роликтерді шығарып, сол смартфонға кіргізіп берсе, ал дін мамандарының сүннет жолдарымызды осы Инстаграмда мен де отырамын. Мен де жұмыс жасаймын желіде. Өткен заман талабы сол. Мен оны түсініп тұрмын. Өткен ол қазір Инстаграмда отырғанын көріп кейде ойлайсың ғой, бар бір кітап оқығаным жақсы ғой деп. Бірақ кітап оқысам жаңағы жоғарыда айтқандай өзім ғана пайдаланады екен. Ал жастар осы Инстаграм ішінде отыр екен. Олармен байланысқа қарасақ, пайғамбар алейхиссаламның сүннетін амалысы осылай басталады екен. Расул алейхиссалам айтады. Пайдасы тиетін мұсылман, пайдасыз мұсылман хайыр деп айтқан расыласың. Бұл түсінеді. Яғни біздің дініміз жалпы эгоизмге қарсы, яғни эгоизм деген қараған басын ойлау, тек қана өзін ғана ойлау. Біздің дініміз ондай емес. Расул алейхиссалам үмбетін ойлаған. Енді пайғамбар алейхиссалам сүннетке ілескен адамдарды үмбетті ойлайды. Машалла. Мысалы, бұл қазіргі отырып екеуміздің әңгімеміз ғана емес, бұл жалпы көптеген жастарға тәлім тәрбие болатындай бір екі адамның арасындағы сұхбат, яғни бұл бір жиынның заманауи үлгісі дегіңіз келіп тұр ғой. Енді бұрын мысалы көптеген мешітке жиналып алып айтатын болсақ, иә, бұл жерде бір білім отырысы десек те болады екен. Иә, шынында біз осы тұста мына жаңадан парақша аштық деп отырмыз ғой, бұл Фатуа Алматы. Біз көптеген парақшалар діни бір мәлімет қойып жіберсе, сол діни адам шығар деп жаңағы жамағаттар, жастар сол кісіге діни сұрағын қойып жатады. Немесе кейбір басқа бір ағым өкілдеріне де мысалы өздерінің діни сұрақтарын қойып жатады. Сол себепті де мына мысалы өзіңіз айтқандай заман талабына сай біз осы Инстаграмда да арнайы тек қана діни сұрақтарға жауап беретін парақша етіп аштық. Алайда біз енді жастардың талабын орындауымыз керек. Жастардың талабын орындай отырып мына осы сұхбаттарды да өткізуді біз жөн көріп отырмыз. Енді мына сұхбатымызды бір қорытындылайтын болсақ, мынау жас ұрпаққа немесе осы қазіргі тыңдап отырған тыңдармандарға өзіңіз пайғамбар сүннетінен бір алған мына өнеге деп бір топ 3 жаңағы топ 5 топ 10 деп жатады ғой, өзіңізге мысалы бір сүйіп орындайтын бір үш сүннетіңізді айтып бере аласыз ба бізге, ғибрат ретінде тек қана? Әрине бұл рия емес. Расыласам, мына бір сүннеті бар, мен оны барынша өзім соны орындауға әрекет жасаймын, жақсы көремін. Расыласам айтты, ла юмину ахадукум хатта юхибба ахихи ма юхибба линафсихи дейді. Яғни өзіне жақсы көрген нәрсені өзге бауырларына жақсы көрмейінше иманды бола алмайсың дейді пайғамбар. Оның түсіндірмесінде ғұламалар иманы толық болмайды деп айтқан. Демек сүннетті орындау арқылы, яғни орындау арқылы иманымыз кәміл болады екен. Осы сүннетті жастарға айтар едім, өзіңізге бір жақсы нәрсені қаладыңыз ба, оны өзгелерге де қалау керек. Яғни досыңызда сондай қол жетсе қуаныңыз, сол біреудің қуанышын бөлісу де ол сүннет. Яғни біреудің қуанғанына қуана алу да ол да сүннет. А егер оны өзім ғана жақсы көріп менде ғана бола берсін, бірақ өзгеде болмасын деу, ол шайтанның сөзі. Көрдіңіз ба? Бұл айтқан өсиеті біздерге. Одан кейінгі екінші пайғамбар алейхиссалам айтқан сүннет амалын мысалы өзім айтатын болсам, мынау
денсаулықтың қадірі ауыр көйгенше білдір деп айтамыз. Бұл сүннет. Жастар айтады, денсаулықтарды қарау керек. Темекі шегуге болмайды, насвай атуға болмайды. Ешқандай пайдасы жоқ, зиян нәрсемен айналысуға болмайды денсаулық. Денсаулық аманат. Бұл денсаулықты қалай тәрбиелесең, соншалық сізге энергия береді бұл. Кішкене спортпен айналысу керек. Бұл да сүннет. Яғни спорт, расалсам, күреспен айналысу, күрескен жайында сүннет. Деректер келіп кітапта. Яғни дене сынықтыру, спорт бұл пайғамбарымыздың сүннет амалы. Жастар жаңағыдай денсаулықпен айналысу керек. Денсаулықпен. Алло, есті. Естіліп жатыр, иә. Естіліп жатыр, естіліп жатыр. Және, иә. Және пайғамбарымыздың мына бір сүннетін жақсы көремін. Тіпті көлікте кетіп бара жатсам да, бір зиянды нәрсені көрсем, тоқтап соны алып тастаймын. Өзім өмірімді айтып жатырмын. Жақсы көремін. Иә. Өйткені бұл осы жайында кітапта келеді. Алла субханаһу ва тааланың алдында бұл өте үлкен амал болып есептелініп келеді. Тіпті бір адам тозаққа лайықты болған еді дейді. Тозаққа баратын адам еді. Бірақ ол адамның сол орны ауыстырылды дейді. Яғни тозаққа баратын орны жәннатқа ауыстырылды деп. Қандай амалмен десе, жолда жатқан бір кедергіні алып тастаған еді. Маша. Мүмкін ол біз үшін кішкентай ғана нәрсе, кетіп бара жатсың, кедергі жолда жатыр. Сен аман есен өттің одан. Бірақ өзіңнен кейін адам ойласа, артында келет қана мүмкін байқамай қалады ол нәрсе. Мүмкін байқамастан үлкен бір жаңағыдай бір жағдайға түсіп қалуы мүмкін. Құдай саған көрсетті соны. Көзің көріп байқап өтті. Енді осы сүннетті жақсы нәрсе қоғамда, яғни кедергі нәрселерді алып тастап, кейінгі адамдарды ойлап. Қарасаңыз, қазір айта берсең өте көп сүннет бар бауырым. Яғни оның баршасы айналып келген кезде біздің қоғамымызды тыныштыққа орнататын амал екен. Және бір бірімізді сыйластыққа, бір бірімізді жақсыққа, достыққа жинайтын пайғамбарымыздың жолы екен бұл. Яғни адамдарға жақсы жасау арқылы жаның рахаттанады. Алланың алдында жүзің жарық болады, сауап аласың. Және адамдардан алғыс аласың. Машалла. Мынау енді сіздің версияңыздағы бір топ 3 болды ғой. Шынында әрбір адам енді махаббаты әртүрлі. Мысалы, мен мысалы басқа бір 3 топ 3-ім бар еді. Сол топ 3-ді өзгерту керек болып жатыр да қазір. Мысалы, сіздің топ 3-іңізбен салыстырған кезде мен сәл әлсіздеу болып қалып жатырмын. Шынында осы жерде тыңдап отырған көпшіліктің топ 3-і өзгеріп жатқан сияқты ғой қазір. Мысалы, менің жақсы көретін нәрсемнің барлығы менің бір қарабасыма пайдасын тигізетін сияқты. Мысалы, мен бірінші кезекте көршілермен жақсы болуға тырысатын. Ол да енді пайғамбардың жақсы көретін сүннеті ғой. Одан кейін менің жақсы көретін сүннеттерімнің ішінде бұл жүрген жеріңізде бір пайданы тигізіп жүру. Мысалы, зиян емес, тек қана пайдасын тигізіп жүру. Одан кейін менің бір жақсы көретін үшінші сүннетім бұл пайғамбарымыз бір қайыр біреу сұраса, оған жағдайың келсе бер, жағдайыңыз жетпесе, оның жүзіне күлкі сыйлап кет дейді ғой. Осы үш сүннетті әрдайым сүйіп амалға асыруға тырсам, әрине бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның айтқан сөзі бар ғой. Анфау ан-наси лиллахи анфаухум лин-наси. Адамдардың Алла Тағалаға ең сүйіктісі, адамдарға ең көбірек пайдасы тигені. Шынында жаңағыдай сүннеттердің біздің күнделікті амалға асырып жатқан сүннеттеріміз бүгінгі сұхбаттан түйгенім. Амалға асырып жатқан сүннеттеріміз, әрбір амалдарымыз өзімізбен қоса қоғамды да тәрбиелейтіндей деңгейде болу керек екен, иә. Өткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 23 жылдың ішінде сондай бір үммет қалыптастырып кетті, да? Біз енді мына тәуелсіздігімізге 30 жыл болып жатыр. Біз әлі жаңағыдай жастарымызды тәрбиелеп, сол проблемаларды қозғаумен айналысып жатырмыз. Әрине, бұл проблема қияметке дейін тоқтар емес. Бұл проблема әрдайым үмметтің басындағы
қиындықтар бұл қияметке дейін жалғасып отырады және оны түзетумен айналысып отырамыз. Себебі Алла елшісінің бір сөзінде, егер бір қауым сондай күнә жасамайды, сондай таптаза болып кетсе, ол қауымды жойып, күнә жасап орнына Алла тағалаға тәубе ететін қауым жаратар едік дейді ғой. Сол сияқты енді баяғыда ұстаздарымыз айтушы еді, сіздер шәкіртсіздер, медреседе оқып жүргенде сіздер шәкіртсіздер, қателесуге сіздердің құқыларыңыз бар, біз сіздерді түзетуге міндеттіміз деп жататын. Шынында қазір енді біз ұстаз болғаннан кейін жаңағыдай қателесуге бір құқымыз жоқ сияқты, жаңағы айтқандай сіз имамдарды футбол ойнай ма деген секілді жаңағыдай бір пенделік іс әрекетпен айналысуға болмайтындай бір деңгейге көтерілген сияқты болып қалып жатырмыз да, бірақ шынында әрбіріміз пендеміз ғой. Мына жерде қазір 150 адам тыңдап отыр. 150 адамның біз екеуміздің ешбір артықшылығымыз жоқ шынында. Өйткені Алла тағала Құран кәрімде акрамакум индаллахи атқакум, сіздердің Алланың құзырында ең жаңағындай құрметтілерің тақуарақтарың дейді. Бәлкім бізді қазір тыңдап отырған қауымның ішінде бізден де тақуа адам отыр ма екен? Сондықтан құрметті тыңдармандар, мына сұхбатта біз қозғалып жатқан мәселелер бұл қоғамды барынша жақсылыққа бастау болып есептеледі, бастау үшін жасалып жатыр. Сол үшін осындай жаңағыдай шаралар, осындай сұхбаттар болып жатқан кезде сіздерге белсенділік танытуды сұраймыз. Достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Бүгінгі Қабылбек ұстаз, сіздің сұхбатыңызға өте риза болып отыр. Мына жерде жаңа айтып отырмын ғой, неге айттым жаңағы сөздер? Сіздің айтқан сөздеріңіз маған әсер етіп, мен өзімді түзеп отырмын да. Яғни молда ақыл айтады, бірақ молда да кім ақыл айтады дейді ғой жаңағы. Жәнеке, анау өте жақсы айтып жатсыз. Енді мен ұстанып жатқан сүннетім деп қалдыңыз ғой жаңа. Жоқ, олай пайғамбар алейхиссаламның бір сүннет амалын екінші бір сүннеттен жоғары төмен деп айтуға біздің хақымыз жоқ. Неге? Өйткені мынау пайғамбар алейхиссалам сахабаларына осы сүннет жолды былайша айтқан кезде адамның әлсіз жеріне пайғамбар алейхиссалам сол дәріні беретін еді, сол сүннет болып қалды. Мысалы, я расула бір сүннет амалды үйретіңіз, мен соны істеймін деген кезде пайғамбарымыз оны ашуланбауды үйретті. Өйткені ол кісі жалпы соның бәрі жақсы одан, бірақ ашуланып қоя беретін бір әдет болған екен да, пайғамбарымыз осы сүннетті үйретті, оған осы керек еді. Екінші бір сахаба келіп, я расула бір сондай бір амал үйретіңіз деген кезде пайғамбарымыз оған анасына үш мәрте қызмет жақсылық қылды айтты, төртіншісі әкесіне айтты. Яғни оны анасын сол селода әлсіздік қылады екен, пайғамбарымыз соны үйретті дейді. Одан кейін бір сахаба келіп сұраған кезде ол көршісімен проблема болған екен. Яғни көршісін сыйламайды, көршісінің хақысын ол қатты деңгейде білмеген, пайғамбарымыз онымен көршісімен жақсы мәміледе болу сүннетін үйретті. Бұл деген сөз не деген сөз? Не деп отырған қазір тыңдарман бауырларымызға айтарымыз, әр қайсысымыз өзімізді білеміз ғой. Сыртқа қазір қанша әдемі болып көрінгенімен, бірақ жан дүниемізді әр қайсысымыз өзімізді білеміз. Яғни қай жерде әлсіздік қылатынымызды да білеміз. Сол әлсіздік қылатын жерімізге байланысты сол сүннеттерді күшейту керек сол жерде именно. Басқа жақтарың жақсы бәрі. Сіз айтқан үш сүннет мүмкін бір адамда ол жақсы, онда проблема жоқ ода. Жаңа мен айтқан үш сүннет амал, ол да жақсы болуы мүмкін, бірақ оның басқа үш проблемасы болуы мүмкін. Енді соның дәрісін олар алу керек, көрдіңіз ба? Ол пайғамбарымыздың хадисінде оның жаңағы осы желі арқылы ма, жаңа мынау алматы фатуа сіздерді инстаграмға сұрақ қою арқылы ма, немесе мешітке келу арқылы ма, сол әлсіз жердің дәрісін алып ол қабылдау керек сүннетті. Бойына сіңіргенде ол да бәрі жақсы болады. Сосын пайғамбарымыздың сүннеті әр адамға әртүрлі сол әлсіздік танытқан жерімізге сондай бір нұсқау беріп кеткен амалдар ғой, субханалла. Және пайғамбарымыздың сол жақсылыққа ынтықтандырып істелінетін амалдар да сүннет бар, және жаманаттан қайтарып жатқан да сүннет амалдар бар да расулалламың. Яғни осы екеуінді меңгерген кезде біз сол кезде сүннетпен жүреміз, сүннетпен келе жатырмыз деп иншалла айта алады екенбіз. Ұстаз, осы тұста жаңа айтып жатсыз ба, демек әркімнің бір
қуыс жері бар. Сол қуыс жерді толтыру үшін бір сүннеттерді өзіңізге әдетке айналдыру. Яғни бұл біздің сұхбатымыздан бір тыңдармандарға бір челлендж жарияласақ болады екен де, әркім өзіне бір топ 3 сүннет, топ 5 сүннет, топ 10 сүннет деген секілді, яғни өзінің қуыс тұстарын толықтыру үшін бір жаса. Енді қазіргі таңда ұстаз, отбасылық жағдай негізі бір қатты ушығып тұр. Жалпы біздің фатуаға келіп түсетін сұрақтардың көпшілігі отбасылық жағдай. Отбасылық тіптен кешегінің өзінде бір алыс облыстан Алматыға осы жерге осы біздің жаңағы парақшамызды көріп осы жерде білімді мамандар бар екен деп отбасылық жағдайын шешу үшін басқа облыстан келіп осы бізге Алматы. Яғни бұл жерде проблема ер мен әйел бір-бірінен бір-бірін ұнатпай қалып жатады. Үйленгеннен кейін бір-бірімен жаңағыдай жамандық, дөрекілік жасау арқылы бір ұнатпай қалып. Осы проблеманы, отбасылық проблеманы шешетін бір тиімді 5-6 бір әдіс айтасыз ба осы тұста? Немесе бір әдіс болса да? Е, қазір оны айтамын соңында. Бірақ соған қазақта сөз бар ғой, қазір оны соңына тоқталам Алла қаласа осы сұрағыңызға. Бірақ оған әлі жетпеген жастарға кішкене бір сөз айтып кетейін рұқсат болса. Мынау қазақ сөз бар ғой, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жолын ізде дейді. Яғни пайғамбар алейхиссаламның сүннет жолымен үйлену жолы бар да, сүннет бойынша. Пайғамбар алейхиссалам айтады, жігіттер төрт түрлі қызға үйленеді деп айтқан. Төртеудің біреуі болса жетеді ғой. Төртеудің біреуі болса жете ме сипат? Жоқ. Кез келген жігіт осы төрт түрлі қыздың біреуіне үйленеді. Не мынаған, не мынаған, не мынаған. Төртеу бірақ төрт түрлі қыз. Біреуі байдың қызы. Яғни байдың қызы болғандықтан қызы үйленді маған біреу. Иә. Біреу мансапты қыз. Мансапты. Яғни әкесі прокурор ма, депутат ма, министр ма, лауазымды қызы. Бастың қызы. Хадисте біреу әдемі қыз дейді. Әдемі қыз. 90-да 60 деп жатқан жастарға. Бәріміз жақсы көреміз. Иә. Әйеліміз әдемі болған қалай? Ал біреу иманды тақуа қыз. Мынау иманды қыз дейді. Мысалға. Хадисте осылай екен. Бірақ пайғамбар алейхиссалам айтты, сендер мына амалдарына қызығып емес, мынаған үйленіңдер деп айтқан асасы. Негізі осыдан бастап ұрамын мені. Өйткені мына үшеуі олар уақытша. Яғни мына байдың қызы болып жүруі байлығы уақытша. Иә, байлығы. Бизнес тоқтаған кезде ол банкрот болады. Бұның әкесі лауазым болып жүруі де уақытша. Иә. Пенсияға шығады әкесі ертең. Мынаның әдемі болып жүруі де уақытша. Бір күн фигурасы бұзылады. Ал мына имандылық, тақвалығы бұзылмайды екен. Бұл ешқашан модадан қалмайды да. Машалла. Мүмкін бір қыз болуы мүмкін, Хадижа анамыз секілді төртеуі де бойында жиналған қыз болуы мүмкін әрине. Ондай болса әрине нұр үстіне нұр ғой. Нұр үстіне нұр. Әу баста жігіттер сол сүннет бойынша қыз іздеген кезде, яғни сүннет жолымен іздеу керек. Оның байлығына, лауазымына, әдемілігіне емес. Ондай бола береді ол. Бірақ ең маңыздысы иманды қыз болу. Ол қандай ортадан шыққан қыз. Ата-аналары оған қандай тәрбие берген қыз еді. Яғни сол имандылыққа қатты көңіл бөліп осы сүннетіне қызығып үйленсе иншалла жаңа сіз айтқандай біраз уақыттан кейін ол жаңағыдай сөзі жараспай қалды деген әңгіме айтылмайды өйткені бұған дәлел әли ибн әбу толиб радиаллаху анху әли иә пайғамбарымыздың күйеу баласы ғой фатиманың радиаллаху анху иә сол әли радиаллаху анху халифа яғни патша болып тұрған кезде бір кісі келіп сұрақ қойған құрметті патша әрі ұстаз иә екі бойжеткен қызым бар дейді көп адамдар құда түсіп қызымның қолын сұрап жатыр сол адамдардың ішінде қайсысына берейін қызымды деген кезде жаңа имамның айтқан сөзі тақуа жігітке бер деген иманды жігітке бер деген неге дегенде өткенде ол иманды жігіт ертең қызыңыздан кемшілік көрсе де оған сабыр етеді деген бар ғой қалған бүткіл яғни өмірде идеальный еркек жоқ идеальный әйел жоқ
İlyenli Allah ana. Solsun Subhanallah, Subhanallah biz ters tutamız. Kimsiksiz boğan Allah'a maktab olsun diye Allah'a maktaymış. Bana demek, otbası kutatın gece jigitte son, boylağı jigitte öte akıyat olur, boylağı kızlar da boğan, olurga da katsızdır bu. Yani jigittin takvasına kızı olur. O imanda jigit var, oğan inşallah razılığın beri gerek kızlar. Onun mansabı, onun katkı neyimiz? O imanda jigit, o baylıkta alıp gelerekler kalırsan. O takva kız, otbasına bereket alıp gelerek. O son da kageda o. Allah'ın Peygamber'in sünneti yolu o baylık mı neyizdi? Bakıttığın yolu. Gördünüz mü? Yerde onda sünnet yoluna yürenmeyenler bu oldu. Cansı ekranda çıktı da. Bir neşe vakitten keyif. Canında kikilcin bastaldı. Ne için kikilcin bastaldı? Ne gezinler o cansı kaytarımız? Buna mahabat degen osu sözlükte. Sözde. O mahabat degen söz Allah'a Peygamber'ine kadar koyuladılar. Yani mahabat kimge bolsa Allah'a onun Resulüne boladı. Oğan deliğin Omar ibn Hattab'a Peygamber'in sırağın ya Omar sen kimde jaksı göresin degen kese birinci özüne aytkan olsa. Kiyin Allah'ın Peygamber'in jaksı göresin aytkan. Sözde Peygamber'in sırağında ya Omar senin imanın ailesi degen tolık yemez degen de aytkan. Sözde Omar da kanı kondemeyi tırıp da Allah'ını Peygamber'in jaksı göresin kiyin özünde jaksı göresin aytkanız el-ana ya Omar de aytkan asası. Men Omar kiyin de toldu de aytkan imanın. Yani mahabbat ol Allah'a ola, don Peygamber'ine ola. Al, jastarın arasındağı mesele, ol bir-birine sert beri o neke degen söz. Sertmesin, koygenler kalında bir-birine sert beredi olar. Al, negizi jastarın aytarımız, ol mahabbat degen, yani bir-birin sela, ol kiyin payda olatın derse. Yani kışkantaylı olasın, ömürün ne bir kıyınşılık sattarında, eke birge olan kezde, bir-birine degen, senim küşeye beret armen karay. Bize gene janada ayağımız katat. E sen onu bir görüp alğansın mı joq vaqtında? Jürüp alğansın mı sen? Bir jıl jürüp alğım. 2 jıl jürüp alıp üylengen degen jigitler bar. E sen baya 2 jıl jürgen sözün qayda senin onu? Ölem, süyem, küyem degen sözün qayda sen? Desen bilmeyim sözü jaqsı köretinden kim jaqsı köremey qaldın. E o bar sezim o jaqsı köremey emes o. O sezim sonday vaqtça. Ал шын сыйластық ол кейін пайда болады. Сонда мына сезім деген бір шахуат деген сөз бе? Соған жақын ба? Шахуатқа жақын ба әлде нәпсі ма бұл қалай сіз? Жаңа сезім дегеніңіз. Жоқ, сезім деген құмарлық па? Иә, бұл құмарлық. Яғни құмарлық деп айтады. Нәпсі сол уақытша құмарлықты дамытады. Өткені нәпсіні Алла Тағала Аммарат бес су деді ғой атта. Нәпсі сені жамандыққа ғана беріп отырады, біліп қоймай деді. Сол жастарды уақытша бір-біріне құмартып, нәпсі сондай нәрсені жасап береді. Олар ойлайды. Біз үйленсек, өмір бойы үйсіп, балқып, шалқып, бір-бірімізбен жүре береміз деп ойлайды олар. Акин ол сезім уақыт өте қысқа, ол кетіп қалған кезде бір-бірін түсінбей қалды. Ал жаңағыдай пайғамбарымыз айтқандай, сүннет жолымен үйленгенімде, олар әу баста бір-бірін түсініп, сүннет үшін үйленіп жатырмыз ғой деген нәрсе өмір бойы олар ұстап тұрады екеуі. Олар шынайы махаббат, шынайы өмірді сөзде көре бастайды. Бір бірін қалай сыйлау керек, бір бірін хаққысын біледі олар. Алланың алдына барған кезде сұралатындығын біледі екеуі де. Көрдіңіз ба? Яғни жастарымыз құмарлық пен махаббат деген нәрсені шатастырып алып жатыр ғой. Яғни махаббат қазақта сөз бар ғой. Көрсе қызы құмар дейді ғой. Яғни бір көргенмен ішінсе болып қалмайды ол, бір көргенмен шешілмейді. Иә, иә. Әйе, жаңа сіз айтқандай, сондай жағдайға жетіп қалған кісілер болса, онда ол кісілер шақырып алып сөйлесіп керек. Жігітпен де, қызбен де. Бұлар некедегі берген серттерін ұмытпау керек. Әсіресе, салмақ жігітте бұл жерде. Өйткені, мысалы сол сертті бір қайтып етке түсіріп жүрген. Яғни отбасының жібін қазығын қаққан ол жігіт еді. Оны босатып жіберетінде жігіттің қолына беріп қойған Алла Тағала. Енді көбінесе салмақ бұл жерде жігітке түсіп тұр. Сол жігітке жақсы атып ескерту керек. Бұл ойыншық емес. Біреудің қызын алып, ол ойыншық емес. Біреудің тағдырымен ойнама сен. Яғни мен алдым, ұнататын едім, ұнатпай қалдым деген сөзді сен кінәсір.
Sen ertem Kudaydın алдына барып кимнен корк? Ертең Алланын алдына барып, сен аны кутуп кете алмайсың. Деп, белге ол жерден сөйлесу керек. Әрине, шапалақ бір қолдан болған секілді, ол жерде әрине қыздан да кінәлар болады. Бірақ айналып келген кезде пайғамбар алейхиссаламның сүннетін ақырында бұларға үйрету керек, екеуі де түсіне бастайды иншалла. Яғни екі сүннет үйретуге болады да осы жерде. Мысалға жігітке айту керек, ашуланба деген сүннет үйрету керек оған. Сен ашуланба. Ал ана кімге үйрету керек? Келін балаға. Не айтсаң да жақсы сөз айт. Болмаса үндеме деген сүннет үйретіп болу керек. Машалла. Екеуіне ең қысқа хадистер дейсіз ғой. Екі ең қысқа хадистер дейсіз ғой. Үлкен мәселе шешетін ең үлкен мәселе шешетін ең қысқа екі хадис дейсіз ғой. Яғни солай иә. Иә, керемет. Мына ұстаз, қазір біздің мына эфирдің уақыты да аяқталып қалыпты. Мына шектелген уақытта тоқтап қалады. Сол үшін сөзімізді қорытындыласақ, ұстаз, бұл кездесулерді иншалла алдағы уақытта да жалғастырып отыратын боламыз иншалла. Бүгінгі сұхбатымыздан мына жастарымыз, түйгендеріңіз болса, бұл Алла Тағаланың сіздерге жақсылық қалағаны. Себебі Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтады ғой, кімге Алла жақсылық қаласа, оған дінді түсіндіреді дейді. Иә, сол үшін Алла Тағала жақсылық қалағаны. Енді кім түсінбей қалған мәселелер болса, осы жерге сұрақтарын жазып жіберсе, осы сайт жаңағыдай инстаграмға сұрақтарын жазып жіберсе, біз жауап береміз. Себебі жаңағы хадистің мәтінінде мынандай мәтін де бар: иннамал илму битталлум вал фикху биттафаку. Сол сияқты білім үйренумен және түсінуге тырысып жаңағыдай әрекет жасаумен дейді. Сол үшін баршамызға түсінік берсін Алла Тағала, сізге разы болсын ұстаз. Бір батаңызды беріп жіберсеңіз жастарға. Аллахумма салли ала сайидина Мухаммад, я рахман рахим, субхан алла карим. Мынау кешімізді Алла Тағала берекелі хайырлы еткесін. Мына көріп естіп отырған осы бауырларымызға Алла Тағала осы сүннетті орындауымызды Алла басқамызға өзі нәсіп еткесін. Елімізді, халқымызды, жастарымызды Алла Тағала дін исламмен, Құранмен, сүннетпен әзіз еткесін. Алла Тағала осы дәрістеріміздің құрметіне мына еліміздегі ілетті Алла Тағала құтқарып, мына мешіттерімізде жұма намаздарымызға оқуды Алла нәсіп етсін иншалла. Осы жамағаттарымызбен онлайн арқылы емес, мешіттерде дәрістерімізде сұхбаттасып отыруға нәсіп етсін. Әмин. Алла разы болсын. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, тыңдағандарыңызға рахмет. Ұстаз, сізге біз ризашылығымыз өте үлкен. Алла Тағала келесі кездесуді осындай бір жақсы тақырып үстінде және жаңағы сіз айтқандай мешітте бір сұхбаттарда кездесуді нәсіп ете берсін. Алла разы болсын. Ассаламу алейкум. Алла разы болсын. Аман болыңыз.